Bugün Kazakistan'ın ұлттық валютасы 4 теңгеміздің айналымға енгізілген күні. Осыған орай облыста бір қатар іс-шаралар легі өтуде. Соның бірі достық үйінде болды. Жиынға облыс әкімінің бірінші орынбасары Нұржан Календеров қатысып, сала мамандарын марапаттады. Ұлттық валюта бұл елдің заңмен белгіленген ақша бірлігі. Өзінің ұлттық валютасын енгізу Қазақстан тәуелсіздігін нығайтуға және дербес дамуында маңызды рөл атқарды. Теңге елдің қаржылық тәуелсіздігінің ажырамас символына айналды. Ұлттық валюта теңгеміз алғаш рет қасиетті әулиеата жеріне жеткізіліп, осы Тараз қаласынан еліміздің барлық аймақтарына таратылды. Бұл біз үшін ерекше мақтаныш. Ел экономикасын дамыту туралы сөз қозғағанда, оның күре тамыры қаржы жүйесін айналып өту мүмкін емес. Себебі, қаржыгерлердің қатысуынсыз бірде-бір саланың толыққанды қызметін көзге елестете алмаймыз. Қазақстан Республикасының ұлттық банкі мемлекеттік мекемесінің Жамбыл филиалы мерекелеріне орай арнайы көрме дайындаған. Мұнда өткеннен сыр шертетін алғашқы ақшалар, арнайы аппараттар қойылған. Мұның бәрі өткеннің әдемі бір көрінісі болса керек. Сегодня исполняется 29 лет. Баршаңызды мерекемен құттықтаймын. Бұл саланың дамуы бүгінде қарқынды. Тек осы беттен таймау керек. Сенім үдесінен шығу маңызды. Теңге әлемдегі ең қорғалған валюталардың қатарына кіреді. Айта кетейік, қазақстандық ақша әлемдегі ең әдемі ақшалардың бірі болып табылады. 3 жыл қатарынан олар әлемнің үздіктері деп танылды. 2011, 2012 және 2013 жылдар. Ал 2007 жылы ұлттық банктің 2006 жылғы үлгідегі банкноттардың жаңа сериясы халықаралық валюта қауымдастығы берген жылдың үздік жаңа сериясы үшін жүлдені жеңіп алды. Шерхан Мұратбекұлы, Руслан Бегалұлы, айқын ақпарат.